bir adam түсүндө көрөт дейт пайгамбарыбызды. Салават айтпайтын адам көрөт да түсүндө. Пайгамбарыбыз ону менен амандашпайт. Башка халык менен амандашып жатат, бирок алга адам менен амандашпайт да. Эй Аллахтын ишиси. Сен эмне маган ашуусуң ба? Неге амандашпадың деп, неге маган бет буруп карамадың дейт. Сол кезде дейт Аллах Иисусына. Мен сени таанымадым, сен кимсің дейт. Сол кезде алга адам айтат түсүндө болуп аткан окуя, э? Айтат, мен сенин үмметим ғой, қалайша танымайсың? Ғалымдар, имамдар, вағыздардың да айтатын еді ғой. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям өзінің үмметін сол ата-анасынан артығырақ жақсы таниды өз үмметін деп айтқан еді. Қалайша сен мені танымадың, ей Аллаһтың елшісі дейді. Сол кезде пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям не дейді оған? Сен менің тануым дейді. Салават айту арқылы дейді. Сен қаншалықты бұл дүниеде салават айтқан болсаң, сол кезде мен сені танимын дейді. Ал сен мені біліп тұрып маған еш салават айтпасаң, мен сені қалай танимын дейді. Сөйтіп әлгі адам өзіне шарт қояды, күніне 100 мәрте салават айтады пайғамбарымызға. 1000 мәрте, 100 күнде салаватсыз өмірін өткізбейтін болған пайғамбарымыз салават айту арқылы. Сөйтіп уақыт өте тағы түс көреді. Түсінде пайғамбарымыз сөзі түсіне кіреді. Сол кезде не дейді Аллаһ Иисусына? Міне, енді сен менің үмметімнен болдың, мен сені таныдым. Яғни мені тануым, яғни салават айту арқылы дейді. Бекерден бекер салават айтуды Алла Тағала бұйырмады. Алла Тағала Құран-ы Кәрімде бұйырды бізге. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям салават айтыңдар, періштелер де салават айтады, мен де салават айтамын дейді пайғамбар Алла Тағала. Сендер де салават айтыңдар дейді. Яғни бұл салават өзіміз үшін екен да. Ертең қияметте шапағат болу үшін кімде-кім бұл дүниеде бір салават айтса, Алла Тағала оған 10 жақсылық жазады деп айтқаны бар, иә.